Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу эфирінде елімізде жарияланған төтінші жағдайларға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Жетсу телеарнасы күніне 5 мәрте елдегі және әлемдегі жағдайға байланысты мәлімет беріп отырады. Дәл қазір студиямызға облыстағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты ақпар беру үшін Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Қайрат Қажманұлы келіп отыр. Қайрат аға, қош келдіңіз. Қош келдім. Алдымен тілшілеріміздің осы қауіпті індетке байланысты әзірлеген сюжеті бар еді. Соны тамашалап алайық, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны 13 адамға жетті. 11 адам Алматыда, 2 адам Нұр-Сұлтан қаласында тіркелген. Бұл жайлы Денсаулық сақтау министрлігі бүгін таңғы 9-дан 10 минут кеткенде жариялады. Осыған дейінгі бұл дерт 10 жасқа дейінгі балаларға жұқпайды деген қауесет жоққа шықты. 2018 жылғы бүлдіршіннен табылыпты. Баланың отбасы 13 наурызда Берлин-Минск Алматы рейсімен ұшып келген екен. Қоздырғыш табылған тағы 2 адам 13 наурызда Мәскеуден келген. Бірі 1956 жылға, бірі 1966 жылы туған. Құрметті қазақстандықтар, коронавирус індетін жұқтырған тағы 3 адам тіркелді. Берлин, Минск, Алматы ұшағы арқылы 13 наурызда ұшып келген 2018 жылы туылған кішкентай нәресте қыз бала Алматы қаласындағы балалар инфекциялық ауруханасына жатқызылды. Екінші науқас 1966 жылы туылған азамат Мәскеуден бізге 10 наурыз күні ұшып келді. Алматыда көп салалы медициналық орталыққа жатқызылды. Үшінші науқас 1956 жылы туылған азамат, ол да Мәскеу қаласынан 10 наурыз күні ұшып келді. Қазір әлем бойынша індет қарқынды басылмай тұр. Осы сәтте 182796 адам вирус жұқтырғаны белгілі. 7177 адам көз жұмған. Ухан провинциясынан дерт тараған Қытай Халық Республикасы соңғы күндері біз кеселді жеңдік деп жиі хабар таратқанмен, әсіресе жағдай Европада қиын болып тұр. Италия, Францияда төтінші жағдай. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев та дүйсенбі күні таңғы сағат 8-ден бастап төтінші жағдай жариялады. Осыған орай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының ғұламалар кеңесі жұма намазға мешітке жиналуға тыйым салды. Тағы бір айтатын мәлімет, бүгін Өзбекстандағы статистикада өзгерді. Көрші елде дерт жұқтырғандар саны 6 адамға жетіпті. Аға, өкінішке орай жағымды жаңалық емес. Сіздерде қалай жұмыс істеп жатырсыздар? Мәселен, дәл осындай коронавирус анықталған жағдайда санитарларға жедел ақпарат түсетін арнайы бір деректі базаларыңыз бар ма? Жоқ, жаңағы Денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдемесін сіздерде бұқаралық ақпарат құралдары арқылы естіп отырасыздар ма? Иә, түсінікті. Өздеріңізге жаңағы бүкіл әлемдегі, Қазақстандағы жағдай жаңа белгілі болды. Біздің Алматы облысында ондай коронавирус инфекциясы тіркелген жоқ. Бірақ біз Алматы облысы мына географиялық жағынан қауіпті аймаққа жатады. Өйткені бір жағымызда Қытаймен шекара болса, екінші жағымыздан мына Алматы қаласымен тығыз қарым-қатынастамыз. Жәнегі сіз айтқан деректер біздің әр облыста, әр қалада және министрлікте біздің өзіміздің әріптестер және келген ұшақтардың және келген пойыздардан ақпарат күні түні түсіп тұрады. Біздің медициналық қызметкерлер, соның ішінде санитарлық дәрігерлер, эпидемиологтар күн түн демей жұмыс істеп жатыр. Жәнегі кезекшілік бар, жәнегі тізімдер түседі. Сол бойынша тізімдердің ішінде мысалы үшін жақын қарым-қатынас деген болады. Жақын қарым-қатынас деген 2 метр алдына, жан жағында 2 метрде болған кісілерді ол қызыл түрмен белгіленеді. Соларды біз келесі алысымен сразу ана инфекциондық провизорный стационарларға жатқызамыз. Енді бүгінгі күні 139 кісіні біз оқшауладық. Оның ішінде 123-ін стационарлық карантинге жатқызсақ, 16-сы үй карантинінде қалдырылды. Жәнегі қауіпті аймақтан келген жолаушылар. Ол орталықтандырылған, ондай қызмет жұмыс жасап тұр. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, сауалын тыңдап алайық. Көрермені, алло, сәлеметсіздер ме? Мен сіздерден білейін деп едім. Осы кешеден бастап айтып отырсыздар, бізде маскалар толып отыр, бәрін шығарып отыр. Өзіміздің Ажар фабрикасы күнде шығаратын 200 мың маска шығарады дейсіздер. Бірақ кеше мен барып тұрғанда өзіміздің орталық центрде, Қарағашта, базарда, бір аптекада, даже центральный поликлиникада
бір аптекада маскалар жоқтып жазуымен тұр. Сонда біз өтірік алып отырсыз ба, бізде де соны түсінбедім сізге. Соны айтыңызшы маған. Жақсы, рахмет, көрермен. Сауал түсінікті шығар. Сауал түсінікті. Жәнегі бетперделер бойынша жаңғыз бізде емес, бүкіл әлемде ондай бір дефицит бар. Жәнегі біздің облыста өзіміздің сондай маска өндіруші бар. Ол және жұмысын көп өйтті. Бүгінгі күні со жерде күзетшілер қойылды. Соның ішінде Алматы облысының әкімшілігі мен олардың келісім шарттары бар. Сол маскаларды бірінші кезекте біздің облыстың аптекаларына береді. Бүгінгі күні аптекаларда 128 мың маска бар. Ол енді көптеп айтуға болмайды. Сонымен қатар жаңа басқа Жамбыл облысынан, Шымкент облысынан Суперфарм, Экофарм деген компаниялардан сатып алып жатыр осы жерлерде. Қазір одан басқа, және өзіңіз айттыңыз ғой Ажар деп, Ажардан басқа анау колледждерде қолдан маска тігіп жатыр. Бүгінгі күні оларда 38 мың запастары бар, өздеріне жеткілікті. Одан басқа анау медико социальный учреждение интернаттарда 78 мыңға жуық тікті, 4 слойды, 8 слойды қабатты жәнегі маскалар тігіп жатыр. Кешеден бері міне мына түрмеде отырған, зоналарда отырған кісілер тоже сол маска тігуге жұмылдырылды. Ондай жұмыс бүкіл облыс бойынша істеліп жатыр. Демек, Қайрат мырза, қазір ешқандай дәріханада бұл бетперде тапшылығы жоқ дейсіз бе? Нақты ма? Бүгінгі күні жәнегі мобильный топ соны түсіруге кетті жәнегі аптекаларға. Дәрмектердің бағасы көтерілген жағдайларда көресіздер бүгінгі кешкі хабардан. Жәнегі маскалардың бары, жоғы, бағасы осындай. Енді осығанға дейін әр адам өзінде қор жинап алды да, біраз толқулық болды. Енді қазіргі күнде ондай менше онда уайым қайғы болмауға тиіс. Мәселен осы маска тек қана ауру адамға керек. Мәселен енді жаңағындай мына толқулар болған уақытта масканы көптеп сатып алып, қазір оны жоғарғы бағада сатып жатқан азаматтар қандай да бір шаралар қолданып жатыр ма? Иә, ондай мүмкіндік бар ма ондай? Иә, ондай мүмкіндік бар, және шекарада ондай ұсталды. Қазіргі күні ол мәселе шешіліп жатыр. Сол маскаларды осы аптекаларға, басқа керек органдарға беру мүмкіншілігі бар. Тәркіленген маскалар. Антисептикалық құралдар қашы? Антисептикалық құралдар бәр медициналық ұйымдардың бәрінде жеткілікті. Енді міне қазір мына санитайзерлер, сол антисептиктер мына саудаларда азайып барады. Өткені ол белгілі нәрсе. Қазір бәр жәнегі халық көп баратын орындарға, сауда орталықтарында, жәнегі пошта бөлімдерінде, сондардың бәріне біздің мамандар қазір 3 күн бойы жүріп жүр, әгі жерде рейд жасап жатыр. 3 күн біз түсіндіру жұмыстарын жасаймыз. Егер осындай жұмыстар бұдан енді бейсенбіден ары қарай істелмей жатса, және 176-шы бөлім статья бар адам кодексінің, со бойынша штраф саламыз. Штраф бойынша әкімшілік жауапқа тартырамыз. Ол жерде 10 МРП-дан 15 тәулікке дейін жатқызуға болады. Түсінікті аға, рахмет. Жауабыңызға біз тікелей эфирде қызмет етіп жатқаннан кейін, уақытымыз санаулы екенін ескерткен дейін, қадірлі көрермен, қандай да бір сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Аға, өзіміздің облысымызға келейікші. Күні кеше ғана жаңағы коронавирус осы індетіне байланысты жатқызылған 3 адамның бойынан ондай вирустың ешқандай белгісі табылмаған жөнінде айттыңыздар, қуанып қалдық. Енді мынау Талдыбұлақтағы азаматта осылардың санатында ма? Иә, мысалы үшін жәнегі медициналық ұйымға түскеннен кейін, әгілерден анализ алғаннан кейін бізде вирусология зертханада тексеріліп, бәрінде таза болып шықты. Ондай ешқандай уайым жоқ. Алматы облысында ешқандай уайым жоқ. Ешқандай, біз оны жасырмаймыз. Ал енді мынау байқап отырмыз, дерттің бәрі мынау әсіресе шетел асып келгендерден пайда болып жатыр. Жаңағы Мәскеу, өзіңіз жаңағы естігендей, Мәскеу, Минск бағыты бойынша келгендер, Германиядан келіп жатқандар деген. Енді осы сырттан келгендерді бақылау үшін қандай да бір шара қолданып жатырсыздар ма? Иә, өзіміз айтқандай шекара бекеттерін ұжымдар, біздің санитарлық дәрігерлер, эпидемиологтар сол жерде
кезекшілікте тұр күні-түні. Әгілерден кірген кісіден сауал намалады, солардан тепловизордан өткізет, температурасы көтерілмесі, сонан кейін жәнегі мәшінді толығымен дезабырып өткізден өткізет, зарасыздандырады, сон үшінде кабинан тұр. Ол мәшін дез бар ерден өтет, сонан кейін жәнегі келген адам 14 күнгі карантинге жатқызылады. Егер міне жәнегі ұшақтардан, пойыздардан келетін болсақ, ол жаңғыз Алматыдан емес, басқа қалалардан келуі мүмкін. Біздің әріптестер олар туралы жәнегі хабар береді. Біз әр станциядан болсын, аэропорттан болсын оларды оқшауландырамыз. Соған кейін керегінше сортировка жасап, біреуін ауруханаға, біреуін үйінде қалдырамыз. Егер үйінде карантинде жағдайы болмаса, жеке бөлмесі болмаса, үйінде 5 жастан кішкене бала болса, хроникалық аурулар бар, үлкен кісілер болса, 65 жастан үлкен кісілер болса, ол кісілерді біз медициналық ұйымға апарамыз. Жаңағы жоғарғы оқу орындарында студенттер қазір қашықтан оқытылуы енгізіліп жатыр ғой. Алматы, Нұр-Сұлтан қаласында жүрген студенттер қазір енді елге қайта бастайды. Бұл жағдайда сол студенттерге де сондай қадағалау шараларын жасап жатсыздар ма? Иә, ол жоғары оқу орындары бәрі 100% дайын ондайға. Енді ана қазір орта оқулар оған дайындалып жатыр. Енді сол бойынша министрліктер орталықтандырған жәнегі интернет трафикке жәнегі бір үлгіт бергенге сонда жұмыс жасап жатыр. Егер өзінде компьютер болмаса, телеарналы арқылы екі программа бар, екі сол бойынша сабақ беретін болады. Мұғалімдер де, студенттер де, оқушылар да оған дайындықтары бар. Қайбір деректерде осы бұл вирустың балаларға жұғуы 2% қана көрсеткіш деген мәліметтер болған еді аға. Ал бізде мынау соңғы уақытта еліміздегі жаңағы 2 баладан табылды ғой, бірі 12 жаста, бірі 2 жаста деген. Демек, бұл сонда осыған дейін балаларға қауіпті емес деген дерек бекер болғаны ма қалай? Енді ол дерек мына көбінесе мына Қытайдың ғалымдарының деректері 2% болған деген. Ол әркім ағзасы әртүрлі ғой, иммунитетіне байланысты. Біріншіден, екіншіден жақын қарым қатынастығына байланысты. Соның үшіншіден ол вирус мутация жасауына да байланысты. Ол өзгеріп тұрады, соған байланысты ондай-ондай бола береді. Әркім бізге жақсы, сол Қытайдың тәжірибесін алып, басқа елдердің тәжірибесін алып жатырмыз мысалы үшін. Жәнегі сондарда кеше біз осы аудан облыс әкімінің орынбасары екеміз соңға барып келдік қарағанды, осы Талдықорғандағы сол жердегі жұмыстарды тоже көрдік. Енді қазір жәнегі өшірет болмасын, 2 метр алыс тұрсын бір-бірінен деген секілді санитаризерлер қойдыртып, бетперде және қолды сүртетін және спирттік заттар соның бәрін ұйымдастырып жатыр. Қазір көптеген ата-ана мәселен баласы мектептен босатылды, балабақшалардан балаларын үйінде қамап отырған ата-аналар қандай да бір уақытта далаға шығаруға ешқандай қауіп жоқ па балаларда? Иә, бүгінгі күні мына біздің балабақшалар 50%-ға ғана балалар бар ол жерде. Ол жерге мемлекет және біздің облыс әкімшілігі оларға рұқсат берді, ертең келмеген балаларды детсадтан шығарып салмау керек. Сол болады. Енді үйінде желдетіліп тұру керек, дұрыс тамақ беру керек деген секілді. Жәнегі далаға қыдырту ұшқандай ондай запрет жоқ оған. Шектеу жоқ. Тек қана ана көпшілік баратын ортаға бармағандары дұрыс. Жақсы аға. Енді Құдай бетін арғылсын дейміз. Егер осы індет анықталған жағдайда бізде қанша орын дайын? Енді біздің облыс бойынша 505 орындық инфекция дайын. Оған қатар 479 тағы да дайындалып қойды. Оның 27-сінде бокстары бар. Жәнегі пит палата дейді, интенсивді реанимация жасайтын бәр оқшауландыру бар. Одан басқа 1112 жәнегі провизорный госпитальдар дайындалып жатыр. Олар әгі керек болған жағдайда 2000 керек болса 5000-ға дейін қазір ойымызда бар әр жерлерде ашуға ондай. Жақсы, содан кейін Қайрат мырза, мынау маскаға қатысты тағы да бір сауал туындайды. Әдетте барлық адам тұтынып жүрген кәдімгі қалыпты бір жағы көк, бір жағы ақ бетперде бар. Бұл қаншалықты қауіпсіз? Көбі жаңағы қымбаттық бетперден алады, жаңағы бір айға жетеді деп жатады. Пайдалануы қалай, тұтынуы ұстауымыз қалай болады?
Жақсы, және бір жағын айтып жатсыз, бір жағы ақ, бір жағы көк деп. Енді ақ жағы ішінде болу керек. Ақ жағы ішінде болу керек, иә. Енді астынан бастап, иектің астынан жауып, мұрның үстіне дейін жабылу керек. Сонда мына мұрынмен жауып қою керек. Бәрі несі тығыз болу керек бетке. Сондықтан. Енді қандай бетперде болмасын, ол әгі үнемдік емес. Бір 2 сағаттан кейін, 3 сағаттан кейін ауыстырып тұру керек. Енді жәнегі, енді 95 дегендер бар, ол бір сутқа жүре беруге болады, бір тәулік жүре беруге болады. Енді ол тек қана мына аурумен қарым-қатынастар болғанда, енді біздің медициналық қызметкерлерде ол маскадан басқа көзілдіріктері бар, бүкіл противочум костюмдері бар. Оның бәрі жұмыс істейді. Бүкіл медициналық қызметкерлермен, бүкіл құқық қорғау органдарымен, бәрімен үлкен семинар жүргіздік. Және оны тексеріп тұрамыз әрқашан. Сондай жағдайда. Қала ішін залалсыздандыруға қандай жұмыстар атқарылып жатыр аға? Көшелерде аялдама деген сынды адам көп тұрады. Иә, сіздерге рахмет. Кеше сюжетті көрдім. Осындай әгі автобустарды, аялдамаларды соны зарарсыздандырып жатқанын көрсетіп жатсыздар. Енді ол жұмыс одан да қарқынды өтіп жатыр. Енді қазір тек қана қолмен және залалсыздандырып жатса, бүгіннен бастап жәнегі противоэпизодиялық отряд ветеринарияларын осы дез установка машиндері бар әр ауданда. Солар үлкен мөлшерде масштабты түрде жәнегі жерлерді, базарларды, сауда орындарын, жәнегі аялдамаларды, пойыздарды, самолеттерді сон жәнегі заларса дез обработка жасайды. Одан кейін біздің осы жерде әскери гарнизондар бар. Оларда одан да үлкен машиндері бар. Керек болса біз үлкен адам орталық пайдаланы, саябақтарды, жолдардың бәрін зарарсыздандыруға мүмкіндігіміз бар. Рахмет. Қайрат мырза, енді мынау індетке қатысты алаңдап отырған халыққа жедел ақпарат беру үшін Жетісу арнасы күніне 2 рет жедел осындай шығарылым жасамақшымыз. Жақсы, құптаймын. Бұған қалай қарайсыздар және сіздер жақтан ынта танытасыздар ма? Иә, өте жақсы. Бірінші, бұл халықтың арасында толқу болмау керек. Ол инфекция сондай қиын емес. Жәнегі сол тұмау секілді инфекция, жәнегі мына вирус, жәнегі күрделігіне байланысты қызылша тұмаудан күрделігі төмен. Жәнегі маска дегеніміз вирустың көлемі үлкен болады, сондықтан маскаға тұрып қалады. Сондықтан ел біздің халқымыз оны білет, қолды жуу керек, және үйге келгенде сіңбіріп тастап, мұрынның қуыстарын сабынды ерітіндімен жуып, ауыз қуысын жәнегі ас содысымен жуып, сол секілді растворымен. Сол секілді шаралар бар. Ең бірінші жәнегі бәрімізге айтатынымыз, мынандай қиын заманда шет елдерге баруға тыйым салынып жатыр, өздеріңіз білесіздер. Және көпшілік бар жерлерде баруға болмайды. Осындай арнайы шығарылымдарымызға міндетті түрде келіп тікелей эфирде сұхбат бере аласыздар ғой, уақыт табасыздар ғой. Иә. Сіз шақырсаңыз да келеміз, өзіміз де ынта тауып келеміз. Жақсы. Бүгін уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет сізге. Бізге берген уақыт осымен тамам. Елде төтенше жағдай жарияланғалы бері бәріміздің өміріміз күрт өзгерді, санамызға үрей, көңілімізге алаң кірді. Жаратқан бәрімізді панасына алып, адамзатты бұл індеттен тезірек құтқарсын деген тілекпен бүгінше бұл хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар. Жақсы.